Осаптада Украинадағы соғыста қандай оқиғалар болды? Киев жерді біріндеп қайтарып жатқанын айтады. Ал Ресей кейінгі күндері әуе шабуылын сиреткен жоқ. Маңыздыларын шолып шығайық. Кеше Украина билігі Ресей әскері Львов қаласын зымыранмен атқылап, қаза тапқандар саны 10-ға жеткенін хабарлады. Зымыран Львов қаласындағы тұрғын үйге түскен. Олар орыстар, расистер, әскери инсандарды бомбаладық дейді, бірақ тұрғын үйге түсті. Адамдар ұйықтап жатты, қалай ғана бұған барады? Қазір олар тойлап жатыр. Не болып жатқанын қараңыз. Әлем, бізге көмектесіңдер, сендерсіз ресейліктерге қарсы тұру қиын. Украина қарулы күштерінің мәліметінше, калибр зымыраны Қара теңіздегі флоттан ұшырылған. Ресми ақпаратқа қарағанда, әуелі Киевке қарай ұшып келе жатқан калибр кенет бағытын Украинаның батысындағы Львовқа қарай бұрған. Бұл соғыс басталғалы Львовқа жасалған ең ірі шабуыл. Ресей 3-ші шілдеде Сумы қаласына да шабуыл жасаған. Орыс әскері ирандық Шейд 136 дрондарын қолданған. 3 адам қаза тапты. Дрон шабуылынан Сумы облысының шекараға жақын елді мекендері де зардап шеккен. Қаза тапқандар да бар. 4-ші шілде күні Харков облысындағы Первомайский деген шағын қалаға да әуе шабуылы жасалған. Облыс губернаторының сөзінше 31 адам ауруханаға түскен. Оның 9-ы бала. Президент Владимир Зеленский Украина аумағын түгел қорғауға әуе қорғаныс жүйесі жеткіліксіз деген. Ал майданда соғыс даласында не болып жатыр? Киев жерді біртіндеп қайтарып жатырмыз деп мәлімдеп келеді. Украинаның 3-ші шабуылдаушы бригадасы жариялаған дрон видеосында Бахмут маңында ресейлік әскер жасағына ауыр артиллериядан снаряд жауып жатыр. Тоғай ішіне қарай қашқан әскердің біразы жайрап, бір бөлігінің жан сауғалағаны көрінеді. Видео кеше жарияланған. Reuters агенттігі оның қашан түсірілгенін жеке дара анықтай алмады. 4-ші шілдеде Киев Кремль бақылауындағы Донецк облысының Макеевка қаласында Ресей әскерінің әскери қоймасын жойып жібергенін хабарлады және шабуылдың видеосын жария етті. Reuters журналистері спутник суреттеріне сүйеніп, видеоның түсірілген орнын сәйкестендірген. Бұл оқиғадан кейін Ресей тарабы Украинаның шабуылынан бір адам қаза тауып, 36 азамат жараланды деді. Нанесено поражение подразделениям вооруженных сил Украины. Ресей қорғаныс министрлігі бүгін Украинаның шабуылына тойтарыс беріп жатқанын мәлімдеді. Нақтырақ айтқанда, Донецк, Қызыл Лиман, Купянсктегі соғыс шебінде төтеп беріп, Хаймарс және дрондарын атып түсірдік деді. Украина қарулы күштері де таңертеңгілік есебінде Ресей әскеріне әуеден шабуыл жасағанын, зениттік зымыран кешенін жойғанын хабарлады. Соғыс жағдайында екі тараптың есебін тексеру мүмкін емес. Украина президенті Владимир Зеленский апта ортасында Болгария, Чехияға сапарлады. Ол Прагада Чех президентімен де, премьер-министрімен де кездесті. Әлде кімдер әлде Мәскеуге жалтақтап, Ресейден қорқып отыр. Бұл одақтың күші мен жігерін көрсететін мүмкіндік деп санаймыз. Біз нақты сигнал шақырту бойынша нақты әрекеттер туралы айтып отырмыз. Бізге мотивация керек. Бізге қарым-қатынастың шынайылығы қажет. Нам потрібна чесність в наших відносинах. Чех билігі Украинаның Еуроодаққа да, НАТО-ға да мүше болуын қолдайтынын айтқан. Бұл жерде Украинаның соғыс аяқтала салысымен НАТО-ға кіру туралы келіссөздерді бастауы Чехияның мүддесіне сай келетінін анық айту керек. Өйткені бұл да біздің қауіпсіздік, аумақтық тұрақтылық және экономикалық өркендеу тұрғысындағы мүддеміз. Зеленский Чехиядан шығып Словакияға барды. Ары қарай Стамбулға ұшып, Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанмен кездеспек. Кремль Ердоған Зеленский кездесуін мұқият бақылайтынын мәлімдеді. Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков
Владимир Путиннің жақында Түркия президентімен жолығатынын айтты. Бірақ қашан екені белгісіз. Бүгінгі осы Азаттықтың YouTube арнасына жазылып, желідегі парақтарын және сайтын бақылай жүруді ұмытпаңыз.